Міне, ешқандай да жем, тек қана су беріп жатыр, болды. Так, мінекей, мынау шабатын болған. Міне, бір жұмыртқа туған. Так, бір жұмыртқа нормально. Мынау жоқтан жас. Мына австралдың жұмыртқасы осындай болады, өздеріңіз білесіздер. Мынаған жем беріп жатқан жоқпын. Енді өткенде сондай случайда Адлерге де жасағанбыз. Қазір, шүкір, Адлер жұмыртқа туып тұр. Ертеңнен бастап енді бұларға жем беретін болады. Бұларға бірақ ондай көп бермейді, аз аздан беретін болады. Міне, Адлерде де жемдерін аз аздан беріп үйретіп жатыр. Бұда тоже ана жұмыртқа туып жатыр Адлерде. Айтқандай, видеоға кіріңіздер, қараңыздар, сіздерге керекті пайдалы ақпараттардың барлығы бар. Арнаға да жазылыңыздар. YouTube каналға салам ондай пайдалы пайдалы ұзақ ұзақ видеоларды. Сол себепті ютубтан қарасаңыздар болады.